Президент тапсырмасымен құрылған Қазақстан халқына қоры не тындырып жатыр. Қоғамдық әлеуметтік қор төрағасының орынбасары Ләззат Шығыспаева Жамбылға жұмыс сапарында осы сауалдың жауабын айтып, бірқатар жоба жоспарларымен бөлісті. Қазақстан халқына қоры 12 қайырымдылық бағдарлама мен жобаны жүзеге асырып жатыр. Бұл туралы облысқа жұмыс сапарымен келген қор төрағасының орынбасары мәлімдеді. Ләззат Шыңғыспаеваның айтуынша, жыл басынан бері халық қорына 40 мыңнан астам өтініш келіп түскен. Олардың басым бөлігі денсаулық мәселесіне қатысты. Жамбыл облысы бойынша 1811 өтінім түсті. Енді оның ішінде 535-і азық-түлікке мұқтаж. Жануялар жазып отыр, тамақ керек дегендей. Көбісі бізде кері байланыс беріп, біз өзіміздің түсіндіктерімізді бердік. Не үшін біз олардың өтінімдерін қабылдап шешпей отырмыз. Біз кредитті жаппаймыз, үй сатып алып бермейміз, ешқандай той домалаққа қаражат бөлмейміз. Және де айтады ғой, енді осындай қарызым бар еді. Тағы бір ремонт жасайын дегенім, ондай мәселелерді біз қарастырмаймыз. Қазақстан халқына қорына құрылған сәттен бастап барлығы 130 миллиард теңгеден астам қаржы түскен. Қор мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша 15-ші қаңтардан бастап өз жұмысын бастады. Облыс әкімі Нұржан Нұржігітов қор жұмысына қатысты мәселелерді кеңейтілген отырыста талқылады. Бүгінде облыста осы бағытта тиісті жұмыстар жүргізілуде. Диспансерлық есепке орфандық аурулары бар 353 пациент тұр. Бүгінгі таңда 17 пациентке дәрігерлік заттар мен медициналық бұйымдар сатып алуға 317 миллион теңге қолдау көрсетілді. Сондай-ақ Қазақстан халқына қоғамдық қорына 129 миллион теңге өтінім берілді. Бүгінгі таңда келіссөздер жүргізілуде. Одан бөлек жалпыға бірдей міндетті білім беру қоры есебінен аз қамтамасыз етілген көпбалалы отбасынан шыққан 47601 оқушының әлеуметтік қолдауға 4,7 миллиард теңге бөлінді. Қор құрылғалы бері көмек сұрағандардың да қарасы қалың. Қоғамдық пікір алаңында біраз талқыға түсіп, сынға ұшырағаны да бар. Енді қор жаңаша форматта барынша тиімді жұмыс істеуге бет бұрарын Болат Жамішев мәлімдеген болатын. Қазақстан халқына қоры білім саласына қатысты ауқымды жобаларды да қаржыландырмақ. Перизат Көмекбайқызы, Тілеуғабыл Саржан, Жамбыл Ньюс. Мы на